Тек қана намаз емес, амал істемегеннің барлығында кәпір деп жүргендер бар. Бұл неден шығады? Бұл әлігі таухидтің өзін екке, одан кейін шәкірттері келіп, үшке бөліп жатады. Біздің әхлісін өлжамаға ұстанымына қарама-қайшы топтар. Соларда амал етпеген адам кәпір деп саналады. Енді бұл тұста қарайтын болсақ, исламға келу үшін ең бірінші шарт не? Ол кәлима. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларының өзін тіпті жорыққа жіберген кезінде де оларға кәлиманы айт деді. Егер оны қабылдаса, одан кейін барып амалдарды айтып жатыр. Егер кәлиманы қабылдамаған адам болса, яғни мұсылман болмаған адамға ешқандай исламның шарттарын жүктей алмайсыз. Ал мұсылман болды ма, одан кейін барып оған шарттар жүктеледі. Ал демек, исламға кірудің шарты не екен? Ол кәлима ля иляха илляллах мухаммадур расулуллах. Бүгінгі таңда кәлимасы аузында болған өтіп кеткен ата-бабаларымыз да, бүгінгі таңдағы бауырларымыз да кәпірге шығарып жатыр. Неге? Өйткені амалы жоқ дейді. Жарайды, кәпір деп санайтын болсаң, оны мұсылман ету үшін не істеуіміз керек десең, мұсылмандықтың бірінші шарты кәлима. Ал ол кәлиманы айтып тұр ғой десең, аузына құм құйыла қалады. Сол үшін де бұл тұста біз қағидаға қарауымыз керек. Қағида не? Қағида исламға кіру үшін кәлима керек. Оның кәлимасы бар, демек ол мұсылман деген сөз. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына кімде-кім кәлима ля иляха илляллах мухаммадур расулуллах айтты ма, жәннатқа кірді деп жатыр. Сол үшін де мұсылман адамның тіпті пайғамбарымыздың қасында жүріп мұнафық болып жүргендерді біліп жүргендердің өзін аузында кәлимасы болғаны үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Оларға мұсылмандарға жараса мәміле жасады. Біле тұрса да. Ал бүгінгі таңда ол біз оның жүрегін ашып та көрген жоқпыз. Тілінде кәлимасы бар ма, оның амалы жоқ болса да біз оны мұсылман деп қабылдаймыз. Ал енді амал істемеген адам кәпір бола беретін болса, онда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұйырған амалдары, Аллаһ тағаланың Құрандағы бұйырған амалдарының барлығын істемеген адамда кәпір болу керек онда. Ол мүмкін емес, ол аяттардың, хадистердегі үкімдердің барлығын орындап шығу деген сөз. Яғни олардың қағидасына сүйенетін болсақ, онда мұсылман адам таппайсың жер бетінде. Өйткені барлық үкімдерді орындап шыққан бір адам таппайсың. Бір амалға шаман келсе, екінші бір амалды істемейсің өміріңде. Істей алмаған болуың мүмкін. Сол үшін де амал жасамаған адам кәпір болды деген сөз, ол қате ұғым.